30 тамыз күні Шымкенттегі Желтоқсан көшесінің бойында жедел жәрдем станциясының жанында жол апаты болды. Мұнда Nissan Qashqai және Opel Vectra көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Opel көлігінің жүргізушісі ара қашықтықты сақтамай кроссовердің артынан келіп соғады. Сол соққының кесірінен Nissan көлігі жолдың шетіндегі бөгеттен асып өтіп, арықтың үстінде тұрып қалды. Абырой болғанда бұл жол апатынан жүргізушілер мен жолаушылардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Ал көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Арада бірнеше сағат өткен соң кезекті жол апаты Жібек жолы тас жолының бойында Тассай шағын ауданы маңында болды. Мұнда Opel Vectra көлігі жол апатына ұшыраған. Көлікті басқарып отырған жас жігіт жолдың үстіндегі шұңқырдан айналып өтпек болса керек. Дегенмен қатты жылдамдықпен келе жатқан көлік жолдың шетіндегі бөгеттен өтіп дөңгелексіз 50 метрге жуық жерге сырғып барды. Құдай сақтағанда Opel басқа көліктерге соғыспаған және аударылмаған. Ал жүргізуші ауыр жарақат алған жоқ. Дегенмен көлігінің тұмсығы қатты қираған. Өткен түнде Темірлан тасжолының бойында жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Мұнда жас қызды Ford Mondeo автокөлігі қаққан. Жәбірленуші жолдың үстіндегі жаяу жүргіншілерге арналған жолақпен өтіп бара жатқан дейді куәгерлер. Оны қатты жылдамдықпен келген көлік қаққан соң бірнеше жарақатымен жедел жәрдем ауруханасына жеткізілді. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде.